атырау қаласы аумағының ішінен 13 жабайы жағажай тауып отырық. Осы сол жағажайлардың бәріне біздің рейдтік шараларын жүргізіп отырық. Бірлескен рейдтік шаралар сол шаралардың ескертуімен әкімшілік хаттама толтырғанның өзінде де халық күннің аптап ыстығына қарай жаппай суға түсіп отыр. Енді қазіргі уақытта Атырау облысы бойынша жазғы маусым кезінде жыл басынан бері 5 бала жасөспірім суға батып отыр, кәмелет жасқа толмаған. Осы аталған жабайы жағажайлардың өздерінде адамдардың суға түсуі тіркеліп отыр.